сәлем достар, мен сендермен есеп үйреткім келіпті. Баған тұрсыз ақ. Ең бірінші сендермен баған түріне көбейтесіңдер мұнда. Бұл көп уақыт кетіреді. Мен сендерге баған тұрсыз ақ соның амалын білемін. Міне мынаны қараңыздар. Мынау 9-ды бағансыз шығару. Міне 9-ға 5-ті көбейтсек қанша болады? Дұрыс, 45 болады. Енді міне мынау 45 болды. Енді соның арақашығын ашып қойыңдар. Енді бізде мынау 9 қалады. Міне мында 9. Міне енді мынау дұрыс болды. Есебіміз дұрыс. Енді мынаны есептейміз. Міне мынаны қараңыздар. Тура бізде сол сияқты есептейміз. Міне 45 болды. 9 жердегі 5-ім 45 болады. Мында 4 дейміз, 2 деп кетеміз. Мында 2 9 тұрса, мында 2 жол тастап кетесіңдер. Міне мында 2 9 қалған. Енді 2 9-ды 2 рет қоямыз. Міне енді сол дұрыс. Тексеріп көрсеңіздер болады. Міне мынау бар. Міне мынау екеуін тағы да көбейтіп аламыз. Міне 45 болады. 45 бұл жолы 3 жол тастап кетеміз. Міне шығады. Енді мынау 3 9 қалды бізде. 3 9 қалды. Енді 3 9-ды мұнда жазамыз. Міне 3 9-ды жазамыз. Ол енді дұрыс болды есебіміз. Достар, сендерге сұрақ. Міне мынаны 9999-ды 5-ке көбейтіп көріңдер. Комментарийға жазыңдар. Калькулятормен есептеуге болмайды. Сау болыңдар.